ассалаумағалейкум деп елдің әулеттің көшін бастап келген ардақты ағаларға, бүгін сонау Құдай дамағымыз деп ақ жаулығын шешпей арын арқалап келген аяулы аналарымызға, тілеулес туысқан, шығарда жаны бөлек тілеулес достарымызға қош келдіңіздер деп айтамыз. Ендігі мынау сонау хандар құттықтасып, хан сарайдай сарайдың астына бәрімізді бір үйдің баласындай қылып, дәм беріп дәрежелеріңізді көтеріп, Қараманас қаңлы елі кең дастархан жайып, ағынан жарылып, қуанышқа ортақ қылып жатыр ағайын. Қош келдіңіздер дейміз баршаларыңыз. Ал Құдай дамағымыз Алла қабыл етсін, ниеттеріңізді асыл етсін. Ал енді мынау сөздің басы бисмилля деп Алланың атымен бүгінгі Құдай дамағымызды басасақ, Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген пенделер екі дүниеде де қор болмас дейді ағайын. Аллах тағала айтады екен, менің атымды 30 адамның алдында айтсаң, сенің дәрежеңді 1000 адамның алдында көтерем деген екен. Иншалла Аллах тағала дәрежелеріңізді көтеріп, ұрпақтарыңызға 1000 жыл жасау Аллам нәсіп етсін деп тілейік. Қош келдіңіздер баршаларыңыз. Ал өздеріңізге белгілі мына Қараманас қаңлы елі өніп өскен қазақи халықпен қалыптасқан ағайын. Бұл Қараманас қаңлы елінің талай жақсы мен саңлағы бар. Қараманас қаңлы елінің байрағын биікке көтерген, қазақ елін туын тік ұстаған, алты алашқа мәшһүр, өз ісінің қан шеберлері, не деген мықты жігіттер шыққан, не деген мықты ағаларымыз шыққан. Осы сонау Қараманас қаңлы елінің тарихы тереңде жатыр ағайын. Қош келдіңіздер дейміз баршаларыңызға. Ал біздің сөздің басы бисмилля деп бізге бата беретін ата керек деп 90-ға келген Қараманас қаңлы елінің көшбасшысы атамыз ассалаумағалейкум деп ислам атамызға үнтаяқты берейін. Сол кісіден бір бисмилля деп Алланың атымен бір батаны алып алсақ деп тұрмыз. Ал ислам атама. Амин. Ya Құдайым болмасын, еш жамандық болмасын. Ырғап біткенде болып қадырбала қолдасын. Аман сақтап отбасын, еккен егін солмасын. Орта толы басына бейбіт өмір орнасын. Бейбіт елдің ордасын, періштелер қорғасын. Ниетіміз қабыл болып, ақыры тойлар бола берсін Құдағанысы. Мәнің ниетің қабыл болсын. Алланың назарында, бақыттың назарында жүріңдер. Амин. Әледен асқар жол екен, әкенің сөзі ол екен. Қарайып жүрсе қасында еш қайғы уайым жол екен деген осы екен ағайын. Ал әкелеріміз аман болсын, аталарымыз аман болсын дейміз. Енді біздің Фархат имамымызға берейік. Қатын Құран бата қайыру дейді. Келіңіз, Фархат имамымыз. Қашық деген айыпқа бермайса да келіңіз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وشفاء. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته القرآن آناء الليل وأطراف النهار
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Rabbimizga o'qigan Qur'on oyatlarimizda qabul etib qatelashgan jamimizdan joylarimizni kechirib o'zing. O'qigan xasiyatli Qur'on oyatlaridan bo'lgan savobli odam va Alloh onamizga o'tgan payg'ambarlarga, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ruhuna, otbasına sahabalarına, dunyoda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb o'tgan barcha mu'min musulmonlar ruhlarına, dunyoda o'sha yerda amina qo'lda o'tirgan barcha musulmonlar ruhuna tavbat qilgan do'stlarimizni jannatga Aramız hamilini ötürken barça asabalarımızdan ulaşır. Fethen gelerin gayret babaktan korkan imanlarımızın yoldaş edip, karanlık ölüm karnımın imanlarımın donatör ödümüzden bana belirt etmeyece zaman güne geçkilerini muhabbur rahim şeylerini geçirelim. Yaratmalık kendine rahmet, peygamber şefaatet kavramlarla sabrıda imanda İslam'da bulunmalı nasip edelim. Yaratmalığına olsa jiyenga Üles koşup her bir aksimi cesap yapan bağırlarımızın otbasına şanaraqlarına, tepkana yaxsılarına, seyircamanlarına karşıladık. Tapkan davuzlarına, bala şakalarına, arız nesillerine, kesiplerine, ömürlerine Allah Ta'ala berekeyin nurunda yoldurup, niyetlerin kabul muratlarını nasıl etmeysin. Ve sallallahu ala khayr gazbeyi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahim Allah. Amin. Niyet kabul olsun. Ağayı bulan. Haramınaz, kanlı dağlar. Десе де пайғамбарды туып берген абзал аналар сіздер дейді ағайындар, өздеріңізге белгілі бір хабар айтып өтейін деп едім. Ардақты ағайындар, Рахматулла ағамыз бірнеше жыл Алладан сұрап, Алла дұға тілектерін қабыл етіп, міне Рахматулла ағамыз ұлды болды. Алла қаласа қанша жыл күткен, Алладан сұраған, Алла дұғасын қабыл етіп ұлды болды. Сол сіздерге айтайын деген Рахматулла ағамыз құрбандық шалып отыр бүгінгі Құдай дамағымызға. Рахмет. Енді Рахматулла көкемізге бір бата беретін ата керек деп атамызды шақырайықшы, келіңізші. Үнді аяқталып берейін сол кісіге. Келіңіздер, аталар қауымға. Assalamu alaikum. Qadrmenli ағайын туғандар, әпкелер, келіндер, қарындастар. Міне бүгін ата-бабамызға арнап, барлығымыз бас қосып, осы жерде Құдай жасап отырмыз. Бұл қылған ниеттеріміз барлықтарымызға қабыл болсын. Сонымен қатар мынау Рахматулла ініміз, бұл Жолдыбаев Рахматулла Кәсіпбек ұлы көп жылдан бері жаңағы бала педер көрместен соған ниетін жүрген екен. Міне бүгін ниеттері осы жылдар қабыл болып, педерді болып отыр. Осы ініміздің келешегі жақсы болсын, арқасынан ұл-қыздар ерелесін, дендері сау болсын, жақсылық болсын. Әр уақытта осы отырған сіздердің паталарыңызбен өсіп өре берсін деп тілейміз. Соның үшін енді патаны мына жерде үлкен көкелеріміз бар, соларға берейік. Сол кісі осы елімізге жақсы бір патасын берсін. Ислам аға, мынау жастарға бір патамыз беріп бересіз бе? Ниетimiz kabul olsun. Allah kabul etsin. Vakti var önünde. Sonuçta bir ilmin bilmez bir olsun. Karamasın azamata bulacaksın. Amin. Allahu Ekber. Rahmet. Баталарыңыз Алла қабыл етсін дейміз. Басымыз келіп жатыр, асымыз келіп жатыр. Алларыңызға қарап астан ауыз үй болсаңыздар. Болады. Рахмет. Енді сіздердің тілектеріңізді Аллам қабыл етсін дейміз. Баршаларыңызға мен өзімнің бір тілегімді тілеп өтейін. Бірінші тілектерім ағайын, бір Аллаға жамағат, қабылға бет бұрсын деп. Екінші тілектерім ағайын, екі дүние бақыт құйылып сіздерге тұрсын деп. Үшінші тілектерім үш жүзім аман болсын деп. Төртінші тілектерім ағалар, сіздер де ағаларым аман болсын деп. Бесінші тілектерім ағайын, қаза болмай бес намаз, сәждеге бетін бұрсын деп. Алтыншы тілектерім ағайын, Қараманас қанлы елінің Аллахым бақыт қылсын деп. Жетінші тілектерім ағайын,
осы бекшілікұлымыз шын мәнінде дұрыс айтты десе, бір аумин деп бір Алла қабыл етсін деген ниеттеріңіз болсын. Ал Амин. енді біздің қаңлы ағамыз, ағам бар, ағамның бар құлшылығы, ағам барда білінбейді кім суығы, ағасы бар адамға ақыл айту, ағасы жоқ адамның тіршілігі. Сынаған бермесең әнің қайда, дегенге көнбесең аға қайда деген екен ағайын. Ал ағамыз шақырайық, Құлбаев, Ермек мырзаны ортаға шақырайық, қаңлылардың киімі. Келіңіз, ерге. Ассалаумағалейкум. Рахмет. Ағайындар, ниеттеріңіз қабыл болсын. Сіздердің құрметтеріңізге енді ақырғы кездерде айтып жүрміз, қаңлы, әнұранды қаңлы деймін деген көп осындай үлкен құдайларда үлкен тойларда айтып жүрген әніміз қабыл болсын. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті туыстар, бауырлар, әпше, қарындастар. Бүгін ниеттеріңіз қабыл болсын. Қараманас ол біздің қандының ішіне шыққан, осы Қараманас руынан шыққан Қараманастың батыры деп отыр. Сол сияқты осы елден мықты азаматтар көп шыға берсін. Осы жиналып жатсыздар ғой, бұның алдында болды. Осыға сізге үлкен рахмет. Әр елдің ішінде қаңлы деген үлкен қауым, үлкен халық. Бірақ соның ішінде әр ата өзін білмесе, ол қаңлыны тани алмайды. Бірінші өзіңді біліп алу керек. Өзің біліп алса, кейін қаңлы кім екенін, аталар кім екенін, ағалар, бауырлар кім екенін
үлкен бәйтеректің бір үлкен бұтағысы да. Алла бұйыртса осы ниеттеріңіз қабыл болсын. Мынау құрбандық шалып, осы ағайынның ішіне құрбандығын жегізіп жатқан Алла Тағала мынау баламыз Құда қаласа мықты азамат болсын. Осы қауымның бас көтерер болсын. Тек денсаулығы мықты болсын. Күнге дастархан шашшаңыз осындай үлкен балаңызға бұдан үлкен дастархан жиып Азияға сондай осы Құдай тамақ береді деп жігіт болсын, азамат болсын. Мынау ағаларымыз сөйлеп кетті, аталарымыз сөйлеп кетті. Бүкіл сіздердің дендеріңіз сау болсын. Баста жүрген ақсақалдарымыз аман болсын. Ауызбіршілігіміз болсын. Ауызбіршілік болмаса ешнәрсе болмайды. Ауызбіршілігіміздің арқасынан біз осындай әдемі жерде дастарханда шай ішіп бір-бірімізге қал жағдайымызды сұрап, амандығымызды сұрап отырмыз. Рахмет Қараманас ұрпағы мәңгілік кешін, өмірі ұзақ болсын, бәріміз мәңгілік кешін сондай бір бәйтеректің ауру түспейтіндей сондай бір бәйтерек болайық көгеріп тұратындай. Дендерің сау болсын, аман болыңыздар, қабыл болсын Құдай. Рахмет. Енді Әлсейіттің жап-жас жігіті төрағасы соған берген сөзі. Елден сәлемін айтсын. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Ниеттеріңіз қабыл болсын, тек жақсылық болсын. Бірлігіміз бұдан да нығая берсін. Сарыағаш ауданы Әлсейіт Қаңлы ұрпақтарына оғай-оғай сәлем айтып жүрмін. Дендеріңіз сау болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті Қараманас қауымының ішіндегі ағайындар, бүгін ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла мына екінші рет осындай Құдай тамақ беріп отқандарыңызға себеп болып отырмыз. Былтыр